Таяуда қала әкімі Дәурен Махажанов шаһарымыздағы атқарылып жатқан жұмыстардың барысын аралады. Бүгінде кенді қала кентауымызда аллеялар жаңа кейіпке еніп, біраз оң өзгерістерге толы болмақ. Жаздың аптап ыстығында жасыл желекке оранған аллеяларда қала тұрғындары серуен құрып саламатты өмір салтына ден қойса, балалар заманауи ойын алаңдарында алаңсыз асыр салатын болады. Самаладай жарқыраған жарық шамдармен толықпақ. Көгалдандыру мен абаттандыру жұмыстары өз алдына. Бүгінде қаладағы аллеяларда және көпқабатты тұрғын үйлердің аулаларындағы құрылыс жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Жүзеге асып жатқан ауқымды құрылыс жұмыстарының сапалы және уақытылы аяқталуын тапсырған қалабасы ешқандай кемшіліктерге жол бермеу керектігін қадап айтты. Бастысы, атқарылып жатқан жұмыстар халықтың көңілінен шығу керектігін тілге тиек етті. Бүгінде карантин шараларына қарамастан шаһарымызда құрылыс жұмыстары қарқынды жүзеге асып жатыр. Жақсыны көрмек үшін дейді, 2020 жылдың соңына дейін қаламызда жаңа жобаларды іске қосу жоспарлануда. Демек, кезінде келісті келбетімен талайларды таңғалдырған тәж қаламыз әлі де тың өзгерістерге толы болмақ.